мал қораның есігін жабындаршы деп шықты. Бар. Егеннен бар ғой. Серік. Рахмет, рахмет. Осы... Білмеймін. Может быть, олай. Может быть, олай. Ой, болатын нәрсе жазыңдар, достар, немене ре? Мен эфирді черновек қойсыңдар. Мен алып кетші дейді, қайқа алып кетейін сенім. Сонысы жағасымаған, жағасымаған, жағасымаған. Сонысы немер, жағасы жағасымаған, сейчас верді с камерой и понял, что... Мұрза, момент понял, іш пісті ғой дейді, привет, привет. Сырт, она адамның сырт бейнесіне қарап, мынау адам мынандай екен, мынау адам мынандай екен деп айту. Қашанан бері ондай, сендер топастыңдар ма? Вот, который маған, например, сөз жазып жатқан мужчина. Сен мужчинасың, сен менен үлкенсің. Мен 22 жас осы жалпы өмірде сүріп жатқаннан 22 жаста, я уже понимаю много людей. Я ажырата да аламын. Много людей, честно. Ажырата аламын. Бірақ сен осындай 30-40-қа келіп адам ажырата алмас. Онда базар жоқ саған. Базар жоқ. Понятно? Мен эфирға кірген кезде, мен айтқамын. Мен идеальный адам емеспін. Если сендер мен идеальный көретін болсаңдар, это уже ваша. Адам, например, өзі қалай көргісі келеді, адамды солай көреді, болды. Если сен мен высока... делаем. Сен ол сенің көзің, сен солай көріп атсың. Адам айтады ғой, өзі ғандай өзіген солай деп ойлайды. Если өзің сондай адам болатын болсаң, сен солай көресің уже адамды. Сол үшін негізінде бір ғандай әңгіме бар ғой, типа, сені, например, біреу жаман деп айтса да, типа, мынандай адам деп айтса да, сен оған ренжіме дейді, да? Потому что ол өзінің көз қарасымен қарап отқан түрі ғой енді. Бірақ өмірде, например, именно анау өмірде, вот, не бір адамдар бар, я? Хиджаб киіп алып, білген боғын істеп жүргендер бар, сақалын өсіріп алып, весь там бүкіл қатынға барып жүргендер бар, например, да? Сен оның сақалына қарап айтпайсың ба? Мынау бір иманды екен, потому что оның сақалы бар, потому что түрі бір иманға келеді екен, немесің оны дұрыс па? Потому что сол үшін адамның сырт, сыртқа қарап, вообще не надо. Сөйлес, біраз уақыт не қыл, например. Содан кейін, если бы сен айтсаң, ты высокомерна деп айтатын болсаң, я бы это приняла. Я бы, мен оны қабылдайтын едім. Понятно? Енді мен отырмайтын шығар, мен әрбір маған жазып отырған адамдарға, например, ұрбан-ұрбан, жырбан-жырбан едіп, мяулап отырмайтын шығармын. Мяулап отырған не бір адам қыздар бар. Ұнамай ма? Барда сол мяулап отырған біреулер тыңда. Мен қалай бармын, солай бармын. Эфирда да осындаймын, өмірде де осындаймын, мінезім осындай. Понятно? Если бы сендер өздерінің адрестеріне, біресіндерге жаман әңгіме айтатын болса, сендер жолын нәрсен қабылдайтын болсаңдар, тогда мен қабылдай алмаймын, потому что мы разные люди. Мен қабылдай алмаймын. Я злюсь. Вот, я злюсь. Мен ұшла. Баяудан бері бекер айтыққан жоқ па, да? Бес осақ бірді емес деп. Бес осақ бірді емес. Так что, если сендер солай көріп ататын болсыңдар, демек, проблема сендерде. Все.
басқа бір сақтан іздейді. Ой, достар, спасибо, что напоминаете, что ма сабыр сақтау керек. Шырген сөз шығады деп, біреуін ауызынан шығатқан шырген сөзді мен неге қабылдауым керекпін? Я такой человек. Если менің адресіме не то әңгіме айтады екен, мен осы жерде ойымды айтамын. Честно. Мен барып алып, например, эфирді өшіріп, қайғырмаймын да мен оны. Теген. Ма ұнамаса ұнамайды деп айтамын. Все. Как же заразы? Спасибо большое. Главное, эфир примешь дейді. Я мағыл принять еттім. Дальше не. Момент пони, привет. Салем, қалайсыз. Я русская. Жеркенішті зөжекші рыбандағы всегда отырасын. 21 жаста осындай айсын ашылып алған әбден дейді, бетеді олыс маған. Жеркенішті жүзекші рыбандар всегда отыр. Олыс семей. Сен сол жеркенішті жүзікшелерге барасың ғой өзің, например, да? А мен ондай емеспін. Сен сондайларға барасың, жатасың, а потом бар типа ол жеркенішті болады, е? Балайма. Мысық сәлемді. Қақты мысық. Елеққа жасып өзеді сұң толмайды, мен берме дейді. Тесік шелікке қан жасып өзеді сұң толмайды, мен берме. Сөзі ничего не позволяю. Бірақ не дейді байтады, кәті не пайму. Но если вы сендерге, например, эфир ашып, сөйтіп отырсаңдар, и не за что сендерге просто негатив келетін болса, я думаю, сендер тоже ашыласыңдар. Спасибо, осы қызатты жақты. Ресей қазағымын сәлем, сәлем. Хотя бұл тұрды. Рахмет, көтірі жағдыңыз. Көтірі жағдыңыз. Ана сөзім түсінген жоқты. Мені жүйін жүйін. Ақнұр, рахмет. Короче, я удивлен, что ты выглядишь парень, что думал выйти с эфира, но прагнет, если что-то дурстовать. Нет, сеть мини дурстовать, Рудусар. Но если бы как-то сеть синер, как вот это был сайт, а мини. Сен бузатын болды, ой, мына жер, дейдім. Сенің бузатын болды, ой, мына жер, дейдім.